Шығыс Қазақстан облысының тумасы Федор Середин 1943 жылдан бастап Ұлы Отан соғысына қатысты. Ол солтүстік батыс және дала майдандарында соғысты. 43 жылдың тамызы көне Русса түбінде болған шабуылда кеңес әскері үлкен шығынға ұшырай. Көп ұзамай Середин соғысқан дивизия 37-ші әскердің құрамына кірет және марш жасап маңызды тапсырмаға Днепрден өтуге әзірленеді. 1 қазанға қараған түні Федор Середин өзен арқылы өз батальонын өткізіп жіберіп, көрші батальондармен бірге плацдармды басып алады. 2 апта жауынгерлер плацдармды кеңейту үшін болған кескілескен шайқасқа төтеп береді. Күн сайын кеңес әскерлері жаудың 5 қарсы шабуылын тойтарып отырады және алға қарай жылжи береді. Осындай бір қиян-кескі шайқастардың бірінде гвардияға сержанты Федор Середин ерлікпен қаза табады. КСРО жоғарғы кеңес төралқасының жарлығымен 1943 жылы 20 желтоқсанда Днепрден өтіп, оның батыс жағалауындағы плацдармға берік орнығу кезінде көрсеткен ерлігі мен батырлығы үшін Федор Серединге қаза тапқаннан кейін кеңес одағының батыры атағы берілді.